Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, жетсу телеарнасының эфирінде елде елең еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департамент арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Өпиев. Бүгін көретіндеріңіз. Жол жүру ережелері қауіпсіз қозғалыстың негізі. Жол сақшылары қауіпсіз жол алдын алу іс-шарасын өткізуде. Көп асқанға бір тосқан полицейлер мал ұрлығына қатысы бар кезекті қылмыстық топты құрықтады. 82 жыл күткен төлқұжат көші-қон қызметкерлері бірқатар азаматтарға құжаттарын алуға көмектесті. Олардың кейбіреулері жеке куәлігін алғаш рет алды. Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ келесі топтамада. Қазір патрульдік полицияның жеке құрамы күшейтілген тәртіпте қызмет атқарады. Патрульдік полиция жаяу нарядтардың саны артқан, сондай-ақ учаскелік полиция инспекторларының да жұмысы күшейтілді. Бұл жұмыстардың барлығы кезекті жедел алдын алу іс-шарасының аясында өткізіліп отыр. Шараның басты мақсаты алдын алу жұмыстарын жандандыру және жол қозғалысыздығы талаптарын сақталуын бақылауды күшейту, тиісті қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету. Іздеу жарияланған адамдар мен көлік құралдарын анықтау мақсатында жүргізушілерді жыл бойы қайталама және жүйелі құқық бұзушылықтар жасағанын барлық есепке алу дерекқорларында мобильді тексеру ұйымдастырылды. Сондай-ақ жалған мемлекеттік нөмірлер тағатын әйнектеріне қараңғылағыш пленка жабыстырған мемлекеттік нөмір белгілері жоқ көліктерді басқаратын жүргізушілерді анықтайды. Автокөліктің көптігінен жол қозғалысы қиын өңірлерде жұмыс өте қызу жүріп жатыр. Соңғы уақытта жол жиегімен зулайтын жүргізушілерге шағым айтатындар көбейген. Олар кептелістерді жол сыртымен айналып, немесе қауіпті сәттер жасап жолдың қарсы бағытымен айналып өтуге тырысады. Міне тура осындай тәртіп бұзушыларды жол сақшылары жауапкершілікке шақырады. Қазіргі кезде Алматы облысында жол көлік оқиғалары болмау үшін көптеген іс-шаралар жүргізіп жатырмыз. Солардың бірі қазіргі кезде көптеген Қытайда шыққан мотомобильдерді алып құжатсыз айдап жүр. Солармен қазіргі кезде іс-шаралар жүргізіп жатырмыз. Және де жол көлік оқиғасын алып келетін көптеген бір себеп жолдың тыйым салынған жерлеріне көліктерін тоқтатпауға біз солармен жұмыс істеп жатырмыз. Жол бойында қос дөңгелекті көлікке мінген құқық бұзушылар да кездеседі. Қарасай ауданының полицейлері көше бойымен құйғытып жүрген мас мотокөлік жүргізушісін тоқтату үшін біраз тер төкті. Жүргізілген сараптама қорытындысы алкогольдің көп мөлшерін көрсетті. Тағы да адам өміріне келсек, Талдықорғандық патрульдік полиция қызметкерлері тағы да бір адамның өміріне араша түсіп, 15 жасар жасөспірімді құтқарып қалды. Дүкеннен нан алып шыққан жасөспірімнің талма ауру ұстап, жол бойында ес-түссіз құлап қалған. Тәртіп сақшылары өздеріне тиесілі учаскені автопатрульдеу кезінде жол бойында жас баланың талып құлағанын байқаған. Әр секундтың өте құнды екенін түсінген тәртіп сақшылары оған сол жерде алғашқы медициналық көмек көрсеткен. Оқиға орнына шақырылған, жедел жәрдемді күтпестен полицейлер қызметтік көліктерімен қаладағы көпсалалы ауруханаға баланы бар жоғы 5 минутта жеткізген. Әлеуметтік желіні мониторингілеу барысында жексенбі күні Талдықорған қаласындағы барлық блогерлердің парақшасында дүкенге кеткен баласын талып құлағанын көрген және оған алғашқы көмек көрсетіп, ауруханаға жеткізген азамат және абылай есімді тәртіп сақшыларына алғыс айтқан ата-ананың жазбасы жарияланды. Жаңағы баланың жағдайы нашар болғандықтан біз өзіміздің көлігімізбен ауруханаға бағыттадық. Сол жақта оған көмек көрсетіп, аман алып қалды. Сол өз есімді ерлік деп санамаймын, ол мен орында әріптес қызметкер өзін сөйтіп көрсетеді. Бүгінгі күнде патрульдік полиция ротасының жеке құрамына тұрақты алғашқы медициналық даярлық курстарын өткіземіз. Сол себептен полиция лейтенанты Саматова Абай мен полиция лейтенанты Барлыбаев Азамат кәмелетке толмаған жігітке көмек көрсетті. Сол арқылы полиция қызметкері адамның өмірін сақтап қалды жасөспірімнің. Бұл жасаған әрекеттері бүткіл полиция қызметкерлеріне үлгі болады деп сенеміз. Бұл нөмірі 158-ші экипаждың ерлікке парапар алғашқы әрекет емес. Олар былтырда ауа райына байланысты жолда денсаулығы сыр берген қарияға қол ұшын беріп, аман есен ауруханаға жетуіне ықпал еткені олардың бейне жетондарына түскен. Көші-қон қызметкерлері де бірқатар адамдарға қол ұшын созды. 16 орталығының өкілдері өмірде қиын жағдайға тап болған адамдар үшін көмек сұрап, тәртіп сақшыларының қызметіне жүгінген еді. Олардың басты проблемасы құжаттарының болмауы еді.
Атап айтқанда, арман болған құжатын қолына алғаш алған бақытты жан 82 жастағы кейуанаға алғашқы жеке куәлігі табысталды. Сонымен қатар үш тұрғын өздерінің жеке тұлғаларын алғаш рет ресми куәландырып, тиісті құжаттарына қол жеткізді. Бұдан былай бұл адамдар Қазақстан Республикасының тең құқылы азаматтары және олар енді лайықты зейнетақы ала алады. Законным пребыванием в Республике Казахстан с тем, что мы стали равноценным гражданином нашей страны. Жылдар өткен сайын жеке құжаттарды алу оңай емес. Көші-қон қызметкерлері жеке тұлғаларды анықтау және дәлелдеу бойынша толыққанды тергеу жүргізуге мәжбүр. Оның ішінде азаматтыққа қабылдау үшін куәландыратын тиісті анықтамаларды жинауда жатады. Люди, которые проживают без документов, 2020 жылдың қаңтарынан 21 адам құжат алуға өтініш білдірді. Оларға еліміздің төлқұжаты табысталды. Әртүрлі себептерге байланысты әлі күнге дейін төлқұжатсыз жүрген тұлғалар бар. Негізі 18 жасқа дейін баланың құжаттары алынуы тиіс. Өйткені 18 жасқа толып кеткен соң оның Қазақстан Республикасының азамат екенін растайтын тиісті анықтамалар жинау қажет болады. Жыл басынан бері Қазақстан Республикасының азаматтығын 7508 азамат қабылдаған. 353 адам Қазақстан Республикасының азаматтары деп танылды. Кербұлақ ауданының тәртіп сақшылары мал ұрлығына қатысы бар деген күдікпен қылмыстық топты құрықтады. Олар жол бойындағы қараусыз малды қолды қылған дәлелденді. Екі күдікті жергілікті тұрғының жайылымдағы 6 сиырын ұрлады деген күдік келінді. Қылмысты ашуға бағытталған ауқымды шаралар барысында ұрланған мал табылып, заңды иелеріне қайтарылды. 42-тің басында біздің 6 бас малымыз жоғалды әрі қара. Енді өз күшімізбен іздеп көрдік. 2 апта іздедік, енді 2 аптаға жуық. Өзіміз таба алмайтын болғаннан кейін мына полиция қызметкеріне жаңағы жүгіндік. Сол кісілерге арыз жазып, арызымызды қалдырғаннан кейін, бір 2-3 күннің арасында осы малымыз табылды. Жаңағы біз ризамыз қорамызға жаңағы аман есен сол 6 басымыз оралғанына. Осы полиция қызметкерлеріне, осы Кербұлақ ауданының жаңағы полиция қызметкерлеріне алғысымыз шексіз. Бұл бізге үлкен бір сабақ болды. Табылғаннан кейін енді артынан жаңағы қалмай қарауға тырысамыз. Тергеу барысында күдіктілердің газ елеу жүк көлігіне сиырларды тиеп, Көксу ауданына апарып сатқан анықталды. Ұсталғандар бұрын қылмыстық жауапкершілікке тартылмаған. Туысымыз екеуміз ауылдан келе жатып, 5 бас сиырды көріп, соны кәсіп жеттіре машинесіне тиеп, Кировскі қалып кеттік. Оны сол жерден саттық. Ұрлық екенін ол сатып алған адам білген жоқ. Бұрын мемлекеттік жауапкершілікке тартылған емеспін, істеген ісіме өкінемін. Былтырғы жылмен салыстырғанда облыста мал ұрлығы биыл 30% төмендеді. Мал ұрлығына қатысы бар деген күдікпен 265 адам ұсталған. Оның ішінде 24 барымташылар тобы құрықталды. Олардың 100-ден астам қылмыс жасағаны дәлелденді. Осы қазіргі таңда мынау Кербұлақ ауданында ең жаңағы елең алып отырған жаңа мал ұрлығы, сондықтан біздің қазір бар күшімізді осы мал ұрлығын қылмысын алдын алуға, болған қылмыстарды ашуға бағыттап жатырмыз. Осы 42 айында ғана біз Кербұлақ аудандық полиция бөлімінің қызметкерлерімен жаңағы облыстық департаменттің қызметкерлерімен бірге 4 адамды, 4 күдіктіні қамауға алдық. Оның ішінде жаңағы 4-еуінің де қылмыстары ауыр дәрежелі қылмыс болып саналады. Сондықтан олардың жаңағы 5 жылқы ішінде 6 ірі қара мал және 6 ұсақ мал иелеріне қайтардық. Қазіргі таңда ары қарай жұмыстарды жалғастырып жатырмыз. Кербұлақ ауданының тұрғындарына бір айта кетерім, осы өздеріңіздің жеке меншік малдарыңызды күндізгі уақытта әрдайым қастарында бағып, бақташысына тапсырып, түнгі уақытта қораларыңызға қамап, басқа да қауіпсіздік шараларыңыздың сақтауларыңызды керектігін айтамын. Алматы облысында табиғат қорғау полициясының белсенді жұмысына қарамастан браконьерлердің айылы әлі күнге дейін жиылмай тұр. Олардың бірі 50 кг вобла балығымен ұсталса, біреу заңсыз елік атып, қылмыстық жауапкершілікке тартылуда.
Облыс аумағында жүргізілген браконьер жедел алдын алу іс-шарасы аясында бірқатар тәртіп бұзушылар анықталды. Полицейлер тыйым салған ұсақ тордың көмегімен моторлы қайықта заңсыз балық аулаумен айналысқан Талғар ауданының 32 және 33 жастағы екі тұрғынын ұстады. Тәртіп сақшылары табиғи байлықты түгесуге бет алған балықшылардан қозғалтқышы бар қайықты ау мен 50 килограмм жаңа ауланған вобла балығын тәркіледі. Браконьерлер қолданыстағы қылмыстық заңнама талаптарына сәйкес балық ресурстарын заңсыз аулау дерегі бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бірлескен рейдтік шаралар барысында 105 құқық бұзушылық анықталды. Іс-шара барысында 5 қылмыстық іс қозғалды. Балықты заңсыз тасымалдағаны үшін 6 және тиісті құжатсыз сексеуіл сақтағаны үшін 1 әкімшілік материал уәкілетті органның қарауына жіберілді. 5 дана атыс қаруы тәркіленді. Балық ресурстарын заңсыз аулау, аң аулау және жойылып бара жатқан өсімдік түрлерін жою заңмен қудаланатын облыс тұрғындарының есіне саламыз. Азаматтардан табиғат қорғау заңнамасын бұзбауды және табиғат ананы аялауды сұраймыз. Браконьер жедел алдын алу іс-шарасы ағымдағы жылдың 30-шы қыркүйегіне дейін жалғасады. Талдықорғанда рецидивист ұры, яғни кәнігі қылмыскер қолға түсті. Осы жылдың сәуір айынан бастап, жеке үйелерін қапы қалдырып, мүліктерін қолды қылған ұрлық деректері тіркелген болатын. Өзгенің мүлкін ұрлап, жеңіл пайдаға кенелуді қалайтын ұры, үйелері кеткен сәтті пайдаланып, бөтеннің үйін тінтуге кіріскен. Ұрланған мүліктің ішінде әртүрлі тұрмыстық техника, азық-түлік, велосипедтер бар. Қолды болған заттардың жалпы саны 10-ға жуық. Қылмыс жасау әдістерінің бір-біріне ұқсамайтыны, саусақ іздері мен куәгерлердің болмауы қылмыстарға кәнігі ұрының қатысы бар екенін көрсетті. Әртүрлі нұсқаларды пысықтап, криминалдық полиция қызметкерлері көптеген күдіктілерді тексерді. Міне ақыры Талдықорған қаласының 54 жастағы тұрғыны бұған дейін 10 рет сотталған аса қауіпті рецидивист ұрының жасағаны анықталды. Ұсталған азамат алғаш рет 15 жасында сотталған, содан бері саналы ғұмырының 35 жылын темір тордың ар жағында өткізген. Ол негізінен ұрлық үшін сотталған. Дегенмен бір рет ауыр дене жарақаты үшін түрмеге жабылды. Күдікті 2020 жылдың ақпан айында түрмеден босап шыққан. Оның бүгінгі күнге дейін 12 қылмысқа қатысы бары дәлелденді. Барлық зардап шегушілер полиция қызметкерлеріне қауіпті қылмыскерді ұстағаны үшін алғыстарын білдірді. Алматы облысының полицейлері оқушылармен және олардың ата-аналарымен ғаламтор арқылы кездесуде. Олар онлайн тәртіпте оқушылардың қауіпсіздігі мен санитарлық талаптардың сақталуы туралы ескертуде. Коронавирус індетіне байланысты білім беру онлайн тәртіпте жүргізіліп жатыр. Жергілікті білім бөлімдерінің ұйымдастыруымен өтетін онлайн жиналыстарда ювеналды полиция өкілдері оқушылардың қауіпсіздігі, олардың құқықтық сауаттылығын арттыру және заңға бағынушылықты қалыптастыруға бағытталған құқықтық насихаттық ақпараттық сипаттағы әңгімелерді қашықтан өткізуде. Полиция департаменті басшылығымен білім беру ұйымдарына бекітілген кәмелетке толмағандар істері жөніндегі инспекторлардың жұмыс тәртібіне өзгерістер енгізілді. Қазіргі уақытта олар мектеп оқушыларының арасында құқықтық сауаттылықты арттыру және заңға бағынушылықты қалыптастыруға бағытталған жұмыстарды онлайн режимде өткізуде. Осындай іс-шаралар бүткіл облыс аумағында өткізіледі. Сонымен қатар мектеп инспекторлары мен ішкі істер органдарының есептерінде тұрған кәмелетке толмағандар мен қолайсыз отбасылар мекенжайлары бойынша тексеріліп, әрқайсысымен жеке алдын алу жұмыстары жүргізіледі. Мектеп әкімшілігімен және ата-аналар комитетімен тығыз қарым-қатынастағы жұмыс бұдан әрі жалғаса береді. Жағдайға байланысты оның жұмыс нысаны өзгеруі мүмкін. Құрамында есірткі бар өсімдіктерді өсірудің тағы бір дерегі Талғар ауданында анықталды. Есірткі жедел алдын алу іс-шарасы барысында тәртіп сақшылары заңсыз бағбандықпен айналысқан Талғар ауданы Рысқұлов ауылының 55 жастағы тұрғынын ұстады. Ол өзінің бақшасында есірткі тектес өсімдікті өсіргені белгілі болды. Сарапшылар оның марихуана екенін мойындады. Күдіктіден құрамында есірткі бар 35 түп өсімдік тәркіленді. Қылмысын мойнына алғысы келмесе де, бұл тартпас айғақтардан кейін күдікті қарасораны өзі тауып, оны мұқият баптағанын жеткізді. Сонымен қатар ол тыйым салынған шөпті өзі пайдалану үшін отырғызғанын, ұзақ уақыт бойы оны пайдаланатынын айтты. Барлық дәлелдер мен деректер сотқа дейінгі тергеу барысында анықталатын болады. Осымен кезекті бағдарламамыз өзіме ресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың амандығы мен еркіндігін бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.